Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер. Мен каналыма қош келдіңіздер. Мен Сапарбаева Замира Абдикадировна. Сіздермен бүгін эмоциялық зият туралы әңгіме қозғамақпын. Жалпы эмоциялық зият туралы қысқа уақыттың ішінде айтып шығу мүмкін емес, сондықтан да шамалы вебинар ұзақ болуы мүмкін. Негізгі жайттарына ғана тоқталып өтуге тырысамын. Бұл тақырып бойынша өздеріңіз ізденіп оқысаңыздар өте қызық, және сол сіздерге кеңес беремін. Бүгінгі менің вебинарымда эмоциялық зият заманауи көшбасшының негізгі құзыреттерінің бірі деп сіздердің кез келгеніңізді көшбасшы ретінде көремін, және көшбасшы ретінде құзыреттіліктеріңізді дамытқыларыңыз келсе, осы эмоциялық зияттан бастасаңыздар да қателеспейсіздер, әріптестер. Дэниел Голманның еңбектерінен алынған материалдар қолданылады вебинар барысында. Вебинарының мақсаты жеке тұлғаларға өз эмоциялары мен өзін қоршаған адамдардың эмоцияларын ұғынып, түсінуге көмектесу, және оларды басқарудың маңызын анықтау. Эмоциялық зияттың негіздері арқылы көшбасшы құзыреттілігін дамыту мүмкіндіктерін қарастыру. Жалпы вебинарында эмоция дегеніміз не деген сұрақтан бастағым келіп тұр. Эмоция сыртқа шығаратын сезімдерді және өзгерістердің кең көлемін қамтиды. Эмоция қоршаған ортамен қарым-қатынас негізінде пайда болатын көңіл күй. Ал енді эмоциялардың түрлеріне тоқталатын болсақ, бақыт бар, таңғалу, жек көрушілікті эмоцияға жатады. Үрей, ашу, ыза және түрлі басқа да эмоциялар бар. Оны сіздер білесіздер. Түрлі-түрлі жаңағы жағымды және жағымсыз эмоциялар бар екендігін. Жалпы адамдармен жұмыс істеу эмоциялармен жұмыс істеуді білдіреді. Ортақ мекемеде жұмыс істейтін адамдар үшін эмоциялар үлкен рөл атқарады. Себебі барлығы бір мекемеде жұмыс істеп жатқаннан кейін бір-бірлерін көрген кезде, бір-бірлеріне жақсы эмоция сыйлау үшін, немесе бір-біріне қараған кезде қуану, өзгенің қуанышымен бөлісу, немесе оның көңіл күйінің төмен екендігін байқап қалу, сезіну, оған аздап қолдау көрсету үшін әрине бір мекемеде жұмыс істейтін адамдар үшін осы эмоцияларымызды, өзіміздің эмоцияларымызды басқару және өзгелердің эмоциясын түсіну өте маңызды. Жалпы эмоциялық зият дегеніміз не? Эмоциональный интеллект дейді, эмоциялық зият дегеніміз не деген сұраққа тұлғаның өзге адамдармен жақсы қарым қатынас орната білу қабілеті дейді. Көріп тұрсыз, бізге егер базалық адамдармен жақсы қарым қатынас орнатқыңыз келсе, ол жұмыс орында болсын, ол отбасында болсын, ол туысқандар, туыстар арасында болсын, осы эмоциялық зиятымызды дамытуымыз керек. Өзін өзі басқара алу эмоциялық зиятының дегеніміз не? Өзін өзі басқара алуы, өзгелерді ынталандыр алуы. Яғни бұл адамдар, эмоциялық зияты жоғары адамдар, өздерін ынталандыра алады, өздерінде ішкі мотивация өте жоғары. Осы және сондай ақ олар өзгелердің әсіресе ынтасы төмен адамдарды сезіне алады, және оның ынтасын мотивациясын жоғарылату үшін не істеу керек екенін түсінетін, сезінетін адамдар. Көріп тұрсыз ба? Өзгенің сезімін түсіне білуі күнделікті қоршаған ортада туындайтын жайттарға қалыпты реакция білдіру. Яғни жаңа эмоцияның түрлерін айттық қой, жек көру, ашулану, үрейлену, қарсылық білдіру, я мысалға сондай күнделікті өмірде туындайтын түрлі жағдайларға сондай кері эмоцияларды білдіртпеу. Бұл дегеніміз эмоциялық зият. Эмоциялық зият жұмсақ болуды білдірмейді, әріптестер. Яғни сонда мен ашуланбауым керек пе, сонда мен ешкімге сөз қайтармауым керек пе, сонда ешкімді жек көрмеуім керек пе, сонда мен аяқ асты болмаймын деген пікір туындауы мүмкін ғой. Бұл жұмсақ болуды білдірмейді. Эмоцияны басқаруды білдіреді. Яғни ақылды болудың өзгеше жолы. Сонымен қалай ойлайсыздар, мына екі сурет, екі график берілген сіздерде, біреуінде басты рөлде бас, баспен жұмыс істейді, екіншісінде жүрекпен жұмыс істейді, сезінеді. Бірінші графикада баспен ойлану. Қайсысы IQ-ге жатады? IQ-ді білдіріпті қай графика? Қай графика EQ-ді білдіріпті? IQ дегеніміз intellectual coefficient, EQ emotional
коэффициент, эмоциялық зияттың көрсеткіші мен интеллектуалдық зияттың көрсеткіші. Енді сіздердің көпшіліктеріңіз бас пен берілген графика ол IQ, жүрекпен көрсетіліп тұрғаны EQ, яғни эмоциялық зият екендігін солай жауап бердіңіздер деп сенемін, әртістер. Енді кезекте Сенеканың сөзін айтқым келіп тұр. Егер сіз өзіңізді басқара алатын болсаңыз, онда сізде керемет күш және билік бар дейді. Яғни өзіңіз басқаратын адамның бойында керемет күш бар, мыңды жығатын күш, миллионды жығатын күш және билік бар. EQ мен IQ-дің қатынасы жайында мынадай бір зерттеулердің нәтижесі бар. Көптеген зерттеулер IQ көрсеткіші сіздің өміріңізде 20%-ға дейін сәттілікке жетуге көмектеседі екен. Жаңағы өмірдегі 20% сәттілік, біздің өміріміздегі 20% сәттілік ол біздің IQ көрсеткішіміздің, яғни ақыл, зия, ақыл, интеллектуалдық көрсеткішіміздің арқасында болып тұр. Ал енді біздің өміріміздегі 80%-ға жеткен жетістігіміздің 80%-ы эмоциялық зиятымызға байланысты екен. Сонда жетістігіміздің көп пайызы біздің эмоциялық зиятымыздың жоғары болғанына байланысты болу ықтимал. Яғни эмоциялық зияты жоғары адамдарда жетістікке жету мүмкіндігі де жоғары. Эмоциялық зияттың еті бірнеше компоненттері бар, әріптестер. Ол бірінші кезекте өзіндік сана. Өз сезімін сезіну. Өзін өзі тиден танымаған адамда эмоциялық зият жоғары деп айтуға жарамас. Яғни оларда өзін өзіні терең сезіне алады. Қай кезде оның көңілі түседі, қай кезде көңілі жоғары. Не нәрсе оған жақсы әсер етеді, не нәрсе жақсы әсер етпейді. Өзін ынталандыра алатын адамдар, өзін өзі реттей алатын адамдар. Бірден мысалы тұра қалып, кейін жасаймын, ертең жасаймын, арғы күн жасаймын емесе, өзінің мақсатын нақты білетіндер, мақсатқа қалай жету керек екенін нақты білетіндер, өзінің өмірдегі миссиясын жақсы сезінетін адамдар, өзінің өмірде позициясын дұрыс тапқан адамдар, иә, нақты өзінің мамандығын сүйетін және сол жерде ол өте қажет адам екенін сезінетін адамдар. Келесі компонент өзін бағалау. Өз сезімдерін, эмоциясын басқара алады. Яғни эмоция оны басқармайды, өз эмоцияларын басқара алады. Ашуланған кезде мүмкін тоқтай алады. Біреуді жек көріп бара жатқан кезде тоже тоқтай алады, жалпы жек көрмейді. Ұнатпау біреуді, ұнату ұнатпау деген мәселе, иә. Оны ұнатпау оны көрсетпейді, эмоцияларымен көрсетпейді, сөздерімен көрсетпейді. Себебі оның болмысы солай қабылдайды. Ол кішкене ақымақ болса, ол кішкене ашуланғыш адам болса қасындағы, мысалы сөйлесіп тұрған адам, немесе аздап ол интеллектуалдық жағына төмен болып тұрса, немесе өте бір ашушаң адам болып тұрса, оны сол қалпында қабылдайды, қабылдайды. Эмоцияларын басқара алады. Әлеуметтік дағдылар өзінің адамдармен қарым-қатынасын қалай басқаратынын анықтайды. Яғни адамдармен қарым-қатынасты қалай жүргізу керек екен, қалай сөйлесу керек екен, қалай оларға жақсы бір эмоция сыйлау керек екен. Кейбір адамдар мүмкін жаңағыдай басу керек шығар, біреулерге қолдау көрсету керек шығар, біреулерді ынталандыру керек шығар, осы жайтын бәрін сезіне алатын адамдар. Қарым-қатынасты басқару басқа адамдармен басқа адамдардың сезімдеріне әсер ету, басқа адамдардың сезімдеріне әсер ету. Яғни тек қана өзін ғана ынталандырып қоймай, өзгелерді де ынталандыру тәсілдерін біледі. Бұл компоненттер, әріптестер, енді мынадай бір сұрақтарды сіз өзіңізге қаншалықты жиі қоясыз? Айтасыз ба осы деп қазір фразалар? Басқа бір жұмысым болғанда ой, егер мен әдемі, тартымды болғанымда ой, мына фигурам әдемі болғанда ой, дәулетті болып туылғанымда ой, мықты байланыстарым болғанда ой, басқа бір жанға үйленгенімде менің өмірім былай да былай болар ма еді деген сияқты фразаларды қаншалықты жиі айтасыз? Қолданасыз ба өміріңізде, мүлдем қолданбайсыз ба? Осы сұраққа өзіңізге қазір жауап беріңіз. Жалпы эмоциялық зияты төмен адамдар осындай сөздерді жиі айтады екен, әріптестер. Жиі айтады екен. Басқа бір жұмысым болғанда, жаңағы бай болып туылғанымда, бай туысқандарым, жаңағы қарым қатынастарым болғанда, связи дейді ғой, мықты байланыстарым болғанда ғой деген сияқты жайттарды көбірек айтады екен.
Ал енді эмоциялық сияты жоғары адамдардағы көрсеткіштерді талқылап көрейік. Біріншіден олар мейірімділік танытады екен. Яғни олар көп жағдайда барлық адамдарды жай ғана жақсы көреді. Бір деңгейі үшін емес, жалпы барлығын жақсы көреді, мейірімділік танытады. Эмоцияларын басқара алады, конфликттерді басады. Яғни туындап келе жатқан ұрыс керіс, айқай-шу болып жатса, оны баса алатын адамдар өзінің эмоциясын баса алады, және сол ситуацияны реттей алады. Көптеген адамдармен байланыс жасайды, және таныстары өте-өте көп болады. Достары, таныстары жағымды сезім тудырады, қалдырады. Болды кейде бір адамдарға қарасаңыз, қарай беріңіз келеді. Немесе бір кісілермен қарым-қатынас жасасаңыз, сөйлессеңіз аз уақыт сөйлескіңіз келе береді. Онымен бір сырларыңызды бөліскіңіз келеді. Біраз уақыт сөйлеспесеңіз сағынып тұрасыз, оны тыңдағыңыз келіп тұрады, онымен әңгімелескіңіз келіп тұрады. Міне, эмоциялық зияты демек бұл адамның жоғары деген сөз. Эмоциялық зияты жоғары адамдар сонда өзгелердің ойын, ниетін жақсы түсінеді. Манипуляцияларға төзімділік танытады. Яғни манипуляция біздің өмірімізде өте көп. Бізді қандай да бір жаңағы өзімізден шығуға, сезімде ашулануымызға, бір эмоцияларымызды білдіруге итермелеп тұратын өмірде ситуациялар өте көп болады. Оны манипуляциялар дейді. Сондай манипуляцияларға олар берілмейді, яғни ашуланбайды, айқай шу шығармайды дегенде, ренжімейді, жыламайды, жаңағыдай не десек болады тағы. Реніштерін білдірмейді. Ол туындап жатқан ситуацияны манипуляция екендігін сезінеді, эмоцияларын басқара алады, оған мүлдем басқа көзбен қарайды. Тартымдылық танытады. Жаңа айтты, ол адамдарға адамдарды тартады, эмоциялық зияты жоғары адамдар. Кейбір адамдармен мысалға сөйлескіңіз келмеуі мүмкін сізге. Қойшы соған звондамай ақ қояйыншы, қойшы сонымен. Біраз қасында тұрсам осы үйтіп жерет, бүйтіп жерет деген сияқты бір сезімдер болады кейде. Бұл адамдар ондай емес. Оптимизм, эмоциялық зияты жоғары адамдар оптимизм тасып тұрады дейді. Жақсы. Ал енді жаттығуларға көшетін болсам, сіздерге бір инструмент ұсынайын. Эмоциялар қорабы деп аталатын жаттығу. Өз қиялында бақыт қорабын жасау пайдалы адамдар үшін. Бақыт қорабы, коробочка счастья дейді орысша. Оған естуге, дәмге, сипап сезуге қасы және визуалды ассоциацияларды ойша салыңыздар. Оны мұғалімдерге де, оқушыларға да жасатуға болады. Кез келген адам жасаса болады. Ең бастысы эмоцияны талқылау керек бұл жерде. Өйткені бұл жаттығу позитив қалыпты сақтап қалуға көмектеседі. Және кез келген адамның өмірінде бір ситуация орын алған кезде осы бақыт қорабын еске алу керек адам. Бақыт қорабы, мысалға, сіз үшін нені көру сізге ерекше сезім сыйлайды. Ерекше өте көп жоғары көңіл күй және ерекше бір керемет бір сезім сыйлайды. Мысалы, кейбір адамдар айтады, анамның қуанған сәтін. Анамның қуанған сәтін. Сол керемет бір сезім сыйлайды екен. Көріп па? Нені естіген кезде сіз ерекше бір сезімге бөленесіз. Бір кісілерге ол бұлбұлдың сайрауы болуы мүмкін. Бір кісілерге өзінің баласының сөйлеген сөзі болуы мүмкін. Бір кісілерге жалпы бір ән де болуы мүмкін. Әрдайым кез келген көңіл күйде сол әнді қойып жүрсе ол ерекше бір сезім сыйлайды. Дәм. Ненің дәмі сізге жақсы бір сезім сыйлайды. Мысалы, қымыздың дәмі кейбіреулер үшін. Мен үшін мысалы құлпынайдың дәмі және иісі мені маған ерекше сезім сыйлайды. Иіс жерге су себілгеннен кейін хош иіс шығады. Кейбір адамдар үшін сол иіс ерекше бір сезім сыйлайды. Бақыт алып келеді десе де болады. Кейбір адамдар үшін өзінің бір өте қатты жақсы көретін духиінің иісі де болуы мүмкін. Солай болуы мүмкін. Сипап сезу. Апамның құшағы дейді, анаңыздың құшағы, немесе балаңыздың құшағы, немесе бір үйде кішкентай бала болатын сүйікті ойыншығы болуы мүмкін, сүйікті жануары болуы мүмкін, үй жануары, кішкентай иті мысығы,
соны сипап сезу, ұстау, оған ерекше бір сезім алып келуі мүмкін. Демек, осындай, бұл неге алып келеді? Бұл өзімізді терең тану алып келеді. Сіз өзіңізге осы бес сезім мүшесі бойынша не бақыт алып келетін білу керексіз. Оны жасып қойсаңыз болады бір жерге. Және кез келген кезде кішкене жабырқаусыз сезімізге келе жатқан кезде, сіздің көңіліңіз азып түсіп бара жатқан кезде, осыны еске алып, жан тәніңізбен сезіну керексіз, өзіңізге жақсы сезім сыйлау керексіз. Еске аласыз, бақыт қорамы қандай еді, деп еске аласыз да, өзіңіз жақсы бір сезімге келесіз. Осы жаттығу Виктория Шиманскаяның жұмыстан алынған, сондықтан қолдан көріңіздер, өзіңіздің бақыт қорамыңызды анықтаңыз, және кез келген жаңағы көңіліңіз сұрланған кезде, оны еске алыңызды, өзіңізді жақсы бір сезімге оралтыңыз. Келесі жаттығу ол эмоция тілі деп аталатын жаттығу. Бұл өзіңіздің сезіміңізді тануға ғана емес, қасындағы адамдарыңыздың да сезімдерін жақсы түсінуге мүмкіндік береді. Үйдегілермен, әріптестермен өзара түсінуі де келесі аяқталмаған сөйлемдерді жалғастырып сөйлеу тиімді. Мысалы, мен бірдеңені сезіндім, өйткені және мен қалар едім. Бұны қай кезде қолданасыз? Мысалға, мен егер үйде балаңызбен ойнап жүріп, мынадай бір ситуация болған болса, балаңыз айран төгіп алды, кілемге төкті дейік, үлкен қылып. Мен сенің айранды төккеніңе ренжідім. Мен сенің мұқият болғаныңды қалар едім. Ал енді екеуміз төгілген айранды бірге тазалап сүртіп алайық. Енді келсін, иә? Бұл кезде мысалға анасы ұрса бастауы мүмкін балаға. Неге төктің, мына кілемді бүлдірдің, тазала енді өзің, деп мысалға оны тазалай алмайтын балаға тазалатқызып кетуі де мүмкін. Және не істейді? Келген ашуды басқара алмайды, айқайлайды. Адель Линнің «Құндылық пен эмоция өзара тепе-тең қалыпта ма?» деген сұрағын талдағанын сізге ұсынғым келіп тұр. Осы сұрақты талдаған екен Адель Линн. Мысалы дейді, анасы баланы ұруға болмайды, өзгелердің көзінше сөгуге болмайды деген пікір аясында құндылыққа ие. Әрбір ана сондай бір пікірге ие, иә, құндылыққа. Бірақ баласы келе жатқан машинаға, жолда келе жатқан машинаға жүгірген әрекетін, жүгіріп барады баласы, соны анасы әрең дегенде ұстап қалады қолынан. Баланы өзгенің көзінше ұрсып жұлқиды. Қайда барасың, неге машинаға қарай жүгіріп барасың, көзің қайда деген сияқты. Бұдан шығатын қорытынды эмоция құндылықты басып, теріс әрекетке итермеледі. Жаңағы ананың ашуланған, әрі қорыққан эмоциясы, жаңағы баласы машинамасына түсіп кете ме деген эмоциясы. Оны болдырмау үшін эмоцияны басқару дағдыларын игерген абзал деген қорытындыға келеміз дейді. Жоғарыдағы мысалда сияқты, балам, мен өте қорықтым. Өйткені сен келе жатқан машинаға қарай жүгірдің, олай жасауға болмайды. Мен сенің жүгірмес бұрын жан жаққа қарағаныңды қалаймын, мұқият бол. Көшеде бірінші кезекте жүгірудің алдында оң жаққа сол жаққа қарап сосын бар жүгір деп, эмоция тілі жаттығуын қолданып балаға түсіндіруіміз қажет екен. Жаңағы біздің ашуға барып қалып, солай қатты ұрсуымыз, баланы жұлқуымыз, ол балаға теріс сезімдер деп аталуы мүмкін. Және адамның бойында өзінің эмоциясын басқара алмауына жиі болған сайын, ол сізге әдетке айналып кетуі мүмкін. Ал мына эмоция тілі жаттығуын жиі қолданатын болсақ, біз өзіміздің ашуымызды жәймен-жәймен басқаратын боламыз. Сонымен эмоциялық сияқты төмен болуы, егер төмен болса, қандай себеп салдарға алып келетінін қарастырып көрейік. Біріншіден, қарым-қатынас қиындықтары туындайды. Қарым-қатынас қиындықтары ол жаңағыдай үйде болуы мүмкін. Жұмыс орнында туыстарымызбен, жұмыс орнындағы қайшылықтарға да алып келуі мүмкін. Сондай-ақ бұл адамға дұрыс шешім қабылдамау қаупін алып келеді. Не істейді адам? Ашуланып тұрған кезде дұрыс шешім қабылдай алмайды. Біреуге қатты ренжіп тұрған кезде дұрыс шешім қабылдай алмайды.
қызмет сатысында да сәтсіздіктерге алып кетуі мүмкін. Егер де көшбасшы болып, жоғары жетістіктерге жеткім келеді, мысалға бір мекеменің басшысы болғыңыз келсе, жалпы сондай үлкен мақсаттарыңыз болса, эмоциялық сияқты дамыту өте маңызды. Өйткені сіз бір өзіңіз емес, командада жұмыс істейсіз. Команданы басқару барысында эмоциялық сияқтың жоғары болғаны өте маңызды. Эмоцияларымызды бақылауға қатысты қарапайым, ең қарапайым кеңестерді беретін болсам, негізі эмоцияны басқару оңай емес. Соның ішінде ең қарапайым кеңестер біз күнделікті жасай алатын ол. Ашу мысалға эмоция сізге келіп тұрған кезде іштей 30 рет терең демалып, еш нәрсе айтпау. Мимикаңыз бен эмоцияңыз көрсетпеу, бірден жауап қайтармау, іштей терең демалып тұрып 30 рет санау. Кішкене эмоцияңыз қайтады, содан кейін ашу болса ашу, үрей болса үрей, ренжу болса ренжу, содан кейін барып енді айтатыныңызды айтсаңыз болады. Мысалы жаңа эмоциялық тіл деген жаттығудағы фразаларды қолдана отырып, жақсы білімге қол жеткізіңіз. Әрдайым эмоциялық сияқты жоғары адамдар, олар білімсіз деп айту қиын. Олар міндетті түрде бір білімге ие. Міндетті түрде бір білімге ие. Ойыңызды қайта-қайта бағыттаңыз. Дұрыс тамақтану ұмытпаңыз. Өйткені дұрыс тамақтану жалпы біздің деніміздің саулығына, көңіл күйімізге барлығына әсер етеді. Өзіңізден бұл маған пайдалы ма, бұл маған қаншалықты пайдалы деп жиі сұраңыз. Осы сұрақты қою өте маңызды. Сезіміңізді бақылаңыз, сезімдеріңізді бақылаңыз. Қандай сезімде тұрсыз? Және оны егер де өзіңізді терең тану үшін өзіңіздің сезімдеріңізді бақылап жүргенде өте жақсы. Демалудың дұрыс жолын табыңыз. Өзіңіз эмоцияңызды шаршау, ашу ыза, ренжу деген жайттарда сізді бас кетпес үшін дұрыс, мысалға өзіңізге 5 минут жақсы демалыс сыйлаңыз. Ол медитация болуы мүмкін. Тыныштықта отырып көзіңіз жұмып бір жақсы бір визуализация жасауыңыз мүмкін, жақсы бір арманды ол бір тыныштықта отырып дұғаларыңызды оқысаңыз да болады. Жалпы өзіңізге қандай позицияда, қандай формада демалу сізге жақсы сезім алып келеді, соны анықтаңыз, өзіңізді өзіңіз танып алыңыз, және сол нәрсені өзіңізге сыйлаңыз, соны өзіңіздің күнделікті өміріңізге енгізіп күнде солай жасаңыз. Мысалы, түрлі кеңестер берілуі мүмкін, ананы жасам, мынаны жасам, мынаны жаса деген сияқты. Барлығын жасап көруге болады, бірақ соның ішінен шын мәнісінде сізге керемет әсер сыйлайтынын таңдап, соны жасау да өте тиімді. Жалпы бүгінгі вебинардың қанатты сөзі ретінде эмоцияларыңызды түсініп, сезіне бастаған кезіңізде ғана өз өміріңізді өзіңіз басқара аласыз деп Тара Мэйер Робсон айтқан екен. Сондықтан өмірімізді біреулер басқарғанын қаламасақ, өз өмірімізді өзіміз басқарғымыз келсе, онда бірінші эмоцияларымызды түсінуден және соны сезіне бастаудан бастағанымыз дұрыс екен, әріптестер. Егер эмоциялық зиятқа өзіңіздің эмоциялық зиятыңыздың қандай деңгейде екенін тексергіңіз келсе, түрлі эмоциялық зиятты тексеруге байланысты тесттер бар, интернетте де бар, олар ақысыз тесттер бар. Мысалға мынау екі сайт арқылы да қарасаңыздар болады. Тексеріп көріңіздер, өзіңіздің эмоциялық зиятыңызды байқап көріңіз. Бұл тесттер сізге эмоциялық зияттық жаңа компоненттері бар деді, түрлі деректерде түрліше. Негізгі 5 компонентін атап өттім. Сол 5 компоненттің сіздің бойыңызда қай компоненттің әлсіз екендігін түсінуге көмектесетін тесттер де бар. Сізде өзін өзі тану төмен ба, жоқ адамдармен қарым қатынас төмен ба, жоқ басқа компоненті төмен ба, қайсы компонент төмен екенін анықтап, сізге соған қатысты уже сіз ары қарай сол компонентіңізді дамытуға қатысты жаттығулар орындасаңыз да болады. Сонымен құрметті әріптестер, бүгінгі мен қысқаша вебинарым, бұл вебинар аясында эмоциялық сияқты толық меңгеріп түсініп кету әйнетіне мүмкін емес. Өзіңіз іздеңіз, оқыңыз, мен сіздердің тым көп уақыттарыңызды аламаймын. Сондықтан назарларыңызға рахмет.
өзіңіз эмоциялық зиятыңызға байланысты қызығушылық танытып ізденіп жатқаныңыз үшін де рахмет. Ол шын мәнісінде соған тұрарлық өткен жаңағы фразаны көрдіңіз. Өміріңізді басқарғыңыз келсе, өз өміріңізді өзіңіз басқарғыңыз келсе, онда эмоцияларыңызды түсініп сезінуден бастауымыз керек екен. Сәттілік әріптестер, сіздермен болған Сапарбаева Замира. Каналымда комментарий қалдырыңыздар, ұнап жатса белгі қойыңыздар. Кері байланыс берсеңіздер, әрдайым кері байланыстарыңызды оқуға ескеруге ашықпын, конструктивті кері байланысқа ашықпын да қабылдаймын. Сұрақтарыңыз, ұсыныстарыңыз болып жатса, жеке поштама жазсаңыздар да болады. Рахмет, әріптестер, тағы да сау болыңыздар.